баспанасы жоқ пәтер жалдап жүрген және қысы жазы саяжайда тұратын азаматтардың тізімін жасап олардың әлеуметтік жағдайына бақылау жүргізуға жет. шын мәнде тұрғын үй көмегіне мұқтаж жандар мемлекеттен көк тиын да алып отырған жоқ үкіметке жолдаған депутаттық сауалында ерлан саиров осы мәселені көтерді тұрғын үй көмегі тоқсан сайын беріледі орта есеппен оның мөлшері 20 мың теңге бірақ сол азын аулақ ақшаның өзін нағыз мұқтаж адамдар ала алмайды деді депутат себебі ол үшін меншік үйіңнің немесе мемлекеттен жалға алған үйің болу керек оның өзінде ондаған құжат қажет сондықтан баспанасы жоқ азаматтарға мемлекеттік әлеуметтік кепілдеме алатын жаңа жүйе жасау керек мәжіліс депутаты тарифті инвестицияға айырбастау бағдарламасын жүзеге асырғанда халық қалтасының жұтан екенін ескеру керек деп есептейді ең бастысы үй күйі жоқ квартира жалдап жүрген біреудің ауласын жағалап жүрген ондаған мың нағыз мұқтаж азаматтар мемлекеттің көмегінің жұрнағында тимейді олар мүлдемге мемлекеттің есебінде жоқ тарифтердің өсуінен қиналатын өтемақыға зару осы кісілер клебанов тәрізділердің бизнесі жүрмей қалады деп сіңір кедейлерді қанай беру көпіршілік болады